Ұрланған тағдыр телехикаясы. Стамбулдың түнінде Мурат көлігімен үйіне қарай келе жатып, қызы Элкиммен телефон арқылы сөйлесіп, бір тосынсый ұйымдастырып жатады. Ал бұл қыз сіздерге таныс емес пе? Иә, дәл өзі Гүлдер сыры телехикаясындағы Элким. Осы кезде Неслихан қызын байқап қалып, кіммен сөйлесіп жатырсың? Бара ғой, сабағыңды оқы, қызым дейді. Көп ұзамай Мурат та үйіне жетеді. Неслихан оны жүзіндегі күлкісімен қарсы алады. Ал дастархан басына бүкіл отбасы жиналған. Себебі бүгін жай ғана күн емес, Мурат пен Неслиханның мерейтойы. Мурат бұл күнге қызы Элкиммен бірге арнайы тосынсый дайындаған екен. Қандай керемет көрініс. Бір-бірін шын жақсы көретін, бақытты отбасының тамаша сәті. Бірақ бұл бақытты көріністің артында үлкен бір құпия жасырынып жатқан еді. Үй қызметшісі Мұратқа келіп, екінші үйде жалдап тұрып жатқан қыздың пәтерінен су кетіп жатқанын айтып, қарап беруін сұрайды. Мурат сол үйге аттанғанда, оның алдынан сол үйде тұратын әйел шығады. Иә. Мурат Неслиханға опасыздық жасап жүр. Оның көңілдесі бар. Енді бір апта бұрын болған оқиғаларға оралайық. Дамла мен Мурат теңіз жағасында бірге уақыт өткізіп отырады. Мурат оған бүгінгі көрсетілімге келуін айтып, балам ауырып қалды. Неслихан соған қарап үйде қалады дейді. Ал еш нәрседен күмәні жоқ, Неслихан сол сәтте баласымен бірге Мұратқа қоңырау шалып, жағдайын сұрап жатады. Осы кезде Неслиханның анасы Шакиха келеді. Ол қызынан бүгінгі көрсетілімге баруын сұрайды. Өйткені бұл Мураттың директор ретіндегі алғашқы үлкен қадамы. Осындай маңызды сәтте оның жанында болуын керек дейді Шакиха. Бірақ Неслихан баласы ауырып жатқанда оны жалғыз тастап кете алмайтынын айтып, барудан бас тартады. Осы сөзден кейін анасы мен қызының арасында сөзге келіспеушілік болып, Шакиха үйден кетіп қалады. Ал кешке көптен күткен көрсетілім басталуға дайындалады. Шакиха бұл брендтің иесі әрі құрылтайшысы. Мурат қанша еңбектенсе де, Шакиха оған ешқашан толықтай риза болмайтын. Бәлкім, анасының жүрегі оның қандай адам екенін әлдеқашан сезген шығар. Ал бұл кешке Дамла да келеді. Ақыры Неслихан ұзақ ойланып көрсетілімге баруға шешім қабылдайды. Кеш басталғанда Мурат пен Дамла алыстан бір-біріне көзбен белгі береді. Ақыры екеуі оңаша бөлмеге бірге кетеді. Ал дәл сол уақытта Неслихан кешке келіп қалады. Көрсетілім жоғары деңгейде өтіп жатыр. Неслихан Мұратты іздеп жүріп, ақыры оны тауып алады. Бірақ Мурат дәл сол сәтте Дамламен жасырын сөйлесіп тұрған еді. Неслиханды көргенде, ол бірден абыржып қалады. Көп ұзамай көрсетілімнің ең маңызды сәті келеді. Ортаға кештің басты тауары ерекше туфли шығарылады. Мурат сол туфлиді әйеліне кигізуді шешеді. Бірақ бұл жағдай Дамлаға мүлде ұнамайды. Өйткені Мурат бұл туфлиді Дамлаға беремін деп уәде еткен болатын. Ренжіген Дамла кештен кетіп қалады. Мурат Неслиханды үйге апарып тастаған соң қайтадан Дамлаға барады. Дамла өзінің ренішін ашық жеткізеді. Осылайша екеуінің арасында үлкен жанжал басталады. Ал Мураттың екіжүзділігі әлі талай құпияның бетін ашқалы тұр. Келесі сериясын көргіңіз келсе, толық нұсқасы қазақша дыбыстама мен Telegram арнасында шығып отырады. Каналға жазылып кетіңіздер.